Түркістанда рухани мәдени орталық салынады деген аумақта 170-тен астам нысан сүрілмек. Бұл ғимараттардың 158-і жеке тұрғын үй болса, қалғаны сауда нүктелері мен тойханалар және қонақ үйлер. Жергілікті биліктің сөзінше баспаналар мен нысан иелеріне жерлердің мемлекет мұқтаждығына орай алынатыны жөнінде ескертулер берілген. Ол туралы сот шешімдер де шығып қойған. Алайда құрылысқа қыруар қаржы жұмсаған кәсіпкерлер сауда нысандарын бұзғысы жоқ. Сондықтан құрылысқа жауапты мамандар қарсылық танытқан нысан иелерімен келіс сөздер жүргізіп жатыр. Олардың сөзінше жері мемлекет тарапына өткен тұрғындарға заңға сәйкес өтемақы төленеді. Яғни жердің әр соттығына 518 мың теңгеден өтемақы беріледі. Сонымен қатар ауласындағы жеміс ағаштары мен баспанасының сапасына қарай тағы да қосымша қаржы бөлінеді. Осылайша сүрілген нысандардың орнына туристер аялдайтын жаңа 7 нысан салынады. Бұл бойынша бізде штаб құрылған, штаб төрағасы өзімін, олар 23 адамнан тұрады. Бұл ешқандай да жақын кедергі жоқ. Жеті нысанның түсетін жерлерін ғана қазір бірінші кезекте біз сол жерде аламыз. Бағалау жұмыстарын біз жүргіздік бәріне, бірақ ол жаппай болып жатқан бәрін бұзып тастау емес. Сондықтан оның өзінің рет ретімен кезеңімен бекітілген тұжырымдамаға сәйкес жүргізіледі.